Сәлеметсіздер мен құрметті киносүйер қауым. Әдеттегідей осы уақытта сіздермен бірге профильм бағдарламасы және де мен оның жүргізушісі Динара Кунафина. Көздің салқынында сарғая әрі сағына күткен кейіпкерлеріміздің сан түрлі жанға жақын фильмдерін тамашалау керемет сәттердің бірі шығар. Ал дәл осы фильмдер жайлы ақпарат таратып, оларды сіздерге жеткізіп отыратын біздің бағдарлама сіздің көмегіңізге жарары сөзсіз. Олай болса, біз бастаймыз. Бүгінгі көретіндеріңіз кинокомпаниялар қатары танымал болған кинофраншизалардың қайта өңделуіне асыға кірісуде. Жұлдыздар шиеленісі 8-ші эпизод картинасы топтамадағы ең басты жауызбен толықтырылды. Мартин Фриман Марвел ғаламына қосылды. Голливудтағы идеялар, сағат санап артып, сиквелдар мен қайта өңделу жұмыстары қолға алына бастады. Бұл жолы New Line Cinema Mortal Kombat компьютерлік ойынының экрандалуына да жетіп, ойын желісі бойынша жаңа фильмнің түсірілімін бастап кеткен сияқты. Қайта өңдеудің басты кейіпкері ретінде жер планетасынан келген жауынгерлер мен порталдан шабуылдаған жауыздарды қанды шайқаста біріктіретін жердің тұрғыны болады деп күтілуде. Әрине, адамзат өмірі де ол үшін үлкен жауапкершілік ретінде ұсынылып отыр. Жаңа фильм үшін сценарий Mortal Kombat пен Macho Man Batman сиквелінің сценарий авторы болып табылатын Орен Узилдің қаламынан өтпек. Кейіннен оны Godzilla мен ұстатпайтындардың сценаристі Дэйв Каллахэм аяғына дейін жеткізді. Ал режиссерлік орындық Aquaman комиксінің рандалуын түсірмек ойы бар Джеймс Ванға бұйыруы мүмкін. Әзірге ол фильмнің продюсері ретінде бекітіліп қойды. Бенисио дель Тороға «Жұлдыздар шиеленісінің» 8-ші эпизодындағы басты рөлдердің бірі ұсынылды. Екі жақты келіссөздер енді басталса, Disney және Lucasfilm компаниялары актердің үміткерлігіне аса қызығушылық танытып, өздерінің жобаларына қарастыруда. Жоба жауапкершілігін өз мойындарына алған студиялар Оскар сыйлығының лауреаты Бенисио дель Тороға 8-ші космостық сага «Жұлдыздар шиеленісіндегі» жауызды сомдауға шақырту жіберген еді. Бастапқыда кинокомпаниялар осы рөлді Хоакин Феникске жүктеген еді. Алайда танымал франшизадан бас тарту дәстүрін ұстанып, жобадан бас тартты. Бірнеше жыл бұрын дель Торо «Стар Трек» жаза антагонистік блокбастердің басты рөліне үміткер болған. Нәтижесінде Джей Джей Абрамс фильмінен бас тартып, өз орнын Бенедикт Камбербэтчке қалдырды. Дегенмен, актер кейіннен Марвел ғаламының жинақтаушысы кейпіне еніп, ұзақ кинотоптамалардың жұмысына дайын екендігін дәлелдеді. Хоббиттің және Шерлоктың жұлдызы Мартин Фриман бірінші кек алушы. Азаматтық соғыс блокбастерінің жұлдызы құрамына қабылданды. Марвел студиясы аталған фильмде Мартин Крис Эванс және кіші Роберт Даунимен бірлесе жұмыс істейтінін айтып өтті. Бірінші кек қайтарушы триквелінде көрермендерді Америка капитаны мен темір адам арасындағы қызықты тартыс күтпек. Бұдан басқа, фильмде алғаш рет тағы да бір Марвелдің супер қаһарманы Қара Қабылан пайда болмақшы. Бұл рөл Чедвик Боузманға табысталып отыр, ал басты жауыз кейіпкерін Даниэль Брюль сомдамақшы. Мартиннің кино мен телеарналардағы рөлдері біздің есімізде қалары хақ. Мартин Фриман комедия жанрынан бастап драмалық кейіпте де өзін жақсы көрсете алады. Осындай талантты актердің біздің тобымызға келіп қосылғаны бізді қуантады әрине. Жақын арада берілген сұхбатында Мартин Фриман болашақ блокбастеріндегі кейіпкерінің кейбір деректерін ұсынды. Британдық актер бұл рөлдің ешқандай супер қаһармандық қабілетке ие емес екендігін айтып, оның тек заң күшіне бағынатынын көрсетіп өтті. Менің кейіпкерім америкалық басшылыққа жұмыс істейді. Ол супер қаһармандармен, әрі олардың бірегей таланттарын реттейтін кейбір агентстволармен аса тығыз қарым қатынаста болады. Осындай хабарландырудан кейін Мартиннің Тони Старк жағына қарай басымдырақ па деген көзқарас қалыптасып та үлгереді екен. Алайда актердің айтуы бойынша оның кейіпкері қарапайым емес. Кейіпкерімнің қай жақ болатыны аса сенімділікпен айтуға болмайды. Ол өзінің жеке ойынын көрсетпекші. Осындай қарсылығы үшін маған осы тектес кейіпкерлер ұнайды. Қоршаған ортаны
ақшаны ақ, немесе қара деп бөлуді дұрыс деп ойламаймын. Менің ойымша, басты кейіпкерді бір көргеннен аңғара алмайтын рөлдер аса қызықты. Ал енді бір беткейлі емес мінездеме жайлы айта кетсек. Мартин Фриман «Фарго» шытырман драмасында керемет ойнап, оған көрермендерді өздерінің әр қилылығымен баурап алатын жауыздардың рөлі аса жақын екенін мойындаған болатын. Мексикандағы актриса Стефани Сигман жаңа суперагент жайлы 007 «Спектр» деп аталатын фильмдегі Джеймс Бондтың кезекті үшінші қызы болмақ. Бұл жайлы бізге Facebook желісіндегі Бондтық жанкүйерлер парақшасынан белгілі болды. Біз Стефани Сигманның «Спектр» фильміндегі Эстрелла рөлінде болатыны жайлы қуана хабарлаймыз, дейді Sony және MGM студиясының хабарлауында. Бұған дейін франшизаның 24-ші картинасындағы Бондтың басқа екі қызы, француздық Лея Сейду, дәргер Мэделин Суон рөлінде және Лучи Скиарри рөлінде Моника Белуччи болады деп бекітілді. Екі актрисаның айтуынша, олар 007 агентінің тура мағынасындағы жақын дос қыздары болмайды екен. Дәстүр бойынша Бондтықтар әрбір фильмнен Бонд қасынан табылып, жақын қарым-қатынасқа түскен үш қыздан тауып отырған. Әдеттегідей, олардың әрқайсысы фильм барысында өлім жазасына кесіліп отырды. 007 «Спектр» Бонд кейіпкерін британдық Дэниел Крейг сомдайтын 4-ші бөлім болмақ. Бұл режиссер Сэм Мендес болған Бондықтар 007 «Скайфолл» операциясынан әлем бойынша 1,1 миллиард долларға тең қаржы жинағаннан кейінгі екінші картинасы. Бұған қоса Мексика басшылығы Sony және MGM студияларымен мынадай шарт жасасты. Мемлекет 007 «Спектр» фильмінің құраушыларына 20 миллион доллар бермекші. Ал олар есесіне Мексиканы картинада барынша жақсы жағынан көрсетуге тиіс болады. Шарт бойынша фильм көрсетілімінде Мексикаға тән ескі үйлер емес, керісінше заманауи сәнмен салынған үлкен ғимараттар болу керек. Ал басты рөлдердің біріне міндетті түрде мексикандық актриса бекітілуі талап етіліп отыр. Бұған қоса Мексико мэрі емес, оның орнына халықаралық ұйымның мүшесі өлтірілуі тиіс. Сонымен қатар полиция қызметкерлері картинада арнайы жасақ отрядтары деп аталуда міндетті. Сэм Мендес қазіргі сәтте Джеймс Бонд туралы соңғы екі фильмнің қоюшысы болып жұмыс істеп жүр. Алайда ол жақында франшиза бойынша жұмыстан бас тартатынын және келесі таспалардың қойылуына ешқандай қатысы болмайтынын хабарлап кетті. Мен «Спектрден» де бас тартқанмын, алайда достарымның сын пікірлерінен кейін қайтадан осы жобаға кіріспекші болдым. Алайда осы жолы мен нақты ойымды қаламын. Кинотоптама жұмысына мен өзімнің 5 жыл уақытымды кетірдім. Кең масштабты осындай фильмдер бүкіл менің өмірімді өзгертіп, басқа жобалардың кейінге қалып қоюына себепкер болатыны сөзсіз. Картина түсірілімінен кейін бірден театр өміріне сүңгіп кеткім келеді. Өзіңнің үйіңде рахаттанып, шытырман оқиғалардың түсірілімінде болатын хаостан қарағанда, қойылымды қою кезіндегі қатаң бақылаудың өзі талай есе артық мен үшін. Ісіміздегі жылдың 19 мен 25-ші қыркүйек аралығында Алматыда жыл сайынғы Евразия 2015 кинофестивалі атап өтіледі. Осы жылғы шара ұраны «Ұлы жібек жолы» батыс пен шығыс мәдениетінің байланысы деп аталмақ. Құрастырушылар тек әлемдік кино жанрында ғана емес, сонымен қатар қазақстандық көрермендердің де көзқарасына сүйене отырып, аса қызықты әрі кең көлемді бағдарлама болатынына сенімді. Конкурстан тыс бағдарламалар жанрлары мен мазмұнына, классикадан заманауи тәжірибелерге, ойын киносынан деректі фильмдерге қарай фестивальді көпшілікке қызықты ету мақсатында реттелетін көрінеді. Бұған қоса арнайы шаралар, жастарға арналған түнгі көрсетілімдер, балаларға ата-аналарымен көретін таңғы сеанстар, тақырыптық көрсетілім, фильмдердің авторлық нұсқаларының сау кесері сияқты Қазақстан шараларының жаңа қырын көрсететін кеш өтпек. Әр фильм үшін өзіне тән көрсетілім болады. Сеанс алдында қоюшылар сөйлеп, көрсетілім мәдениетін кеңейтпек. Бұл жылғы айтулы киношара Кинопарк 11 Есентай кинотеатрларында ұйымдастырылып, қызыл кілемшемен жүріп өтетін отандық және шетелдік жұлдыздарының қатысуымен өткізілетін болады. Профильм бағдарламасының түсірім тобы сіздерге фестиваль күнделігін хабардар етіп, ол жайлы келесі бағдарламамызда міндетті түрде айтатын болады. Бүгінге айтарымыз осы. Сіз профильм бағдарламасын көрдіңіз. Біздің алдағы бағдарламаларды жіберіп алмаңыздар. Бізді көріп, сапалы кино жайлы ақпаратқа қанығыңыз.